Баршаңызға сәлем достар, мен бүгін сіздермен барлықтарыңыз сүйіп жейтін, ұнататын молочная девочка тортының рецептісімен бөліскелі отырмын. Бұл рецепт жай классикалық түрі емес, цифра түрінде жасалатын болады, және бұл рецептпен 2 цифра торт жасауға болады. Тортты жасау үшін ең алдымен жұмыртқамызды жарып саламыз, сгущенкамызды осы жұмыртқамызға қосамыз. Жұмыртқа егер де сіздерде майда болатын болса, онда 5 жұмыртқа, егер орташа немесе үлкен көлемді болатын болса, 4 жұмыртқа қоссаңыздар жеткілікті. Ал сгущенкаға келетін болсақ, менде 3 желания сгущенкасы. Міндетті түрде торттарыңыз дәмді болып шықсын десеңіздер, онда міндетті түрде сапалы және қою сгущенка алсаңыздар дұрыс. Олар немесе айналайын, немесе 3 желания. Осы сгущенканы қоссаңыздар, сіздердің торттарыңыз өте дәмді, кождары нәзік болып шығады. 2 ингредиентті жақсылап миксерлеп аламыз. Ұзақ миксерлеудің қажеті жоқ. Осы массамызға ертілген сары майымызды қосамыз. Сары майымызды ертіп болғаннан кейін үй температурасында кішкене жылытып алуымыз керек. Ыстықтай қосуға болмайды. Тағы да 10 секундтай миксерлеп алатын боламыз. Мінекей миксерлеп болдық. Енді осы дайын болған сұйық массаның үстіне ұнымызды аз-аздан салып еліктен өткізетін боламыз. Бізге берілген осы мөлшердегі ұнды 3 бөлікке немесе 4 бөлікке аз-аздан бөліп еліктен өткізген дұрыс. Және де осы ұнымызға 1 шай қасық шамамен қамыр қопсытқышын қосамыз. Міндетті түрде ұнды еліктен өткізу қажет, және де аз-аздан салу қажет. Сол кезде сіздердің кождарыңыз жақсы көтеріледі, және торттарыңыз пәс емес, торттарыңыз биік болып шығады. Сондықтан да міндетті түрде ұндарыңызды еліктен өткізіп, осылай аз-аздан салып миксерлеңіздер. Бұл рецепт бойынша мен 30 санын жасадым. 3 санынан 4 корж, 0 санынан 4 корж кетті. Сонда бұл рецепт бойынша 8 корж жасауға болады. Бұл рецепті пайдалана отырып, сіздер тек қана цифра тортын емес, қалауларыңызша домалақ көлемде жасауға болады, домалақ формада. Ол кезде сіздерде үлкен, биік домалақ торт шығады. Сондықтан да өз қалауларыңызша немесе цифра тортын, немесе домалақ торт жасай берсеңіздер болады. Және де мен көрсеткен мөлшерді 2-ге бөліп, бір орташа көлемде торт жасасаңыздар да болады. Мінекей біздің қамырымыз дайын болды. Осындай қою болып шығу қажет, яғни қою қаймақтың консистенциясындай болуы қажет. Ал енді біз формамызды дайындаймыз. Осындай 30 санын А4 парағына сәйкес қылып шығарып аламыз, және пергамент қағазын дайындап аламыз. Пергамент қағазын, мен 8 пергамент қағазын алдын ала дайындап қойдым. Пергамент қағазы міндетті түрде сапалы болуы қажет. Поклан пергамент қағазы молочная девочкаға өте жақсы үйлеседі. Ол өйткені сапалы. Ал егер сіздер арзан пергамент қағазын қолданатын болсаңыздар, біздің кожа өте нәзік, пергамент қағазға қатты жабысып қалады. Ал егер поклан пергамент қағазы жоқ болатын болса, онда фольганы да қолдана берсеңіздер болады. Содан соң осы А4 парағының үстіне пергаментімізді қойып орналастырамыз. Бізге сан өте жақсы көрініп тұрады. Содан соң осы дайын болған қамырымызды осы санымыздың үстіне жағып шығамыз. Байқасаңыздар, мен тура сан бойынша жағып шықтым. Санның шетіне шығарған жоқпын, бірақ бұным қате болды. Сіздер енді жасайтын кезде, өздеріңіз жасайтын кезде саннан кішкене сыртына шығарып жасаңыздар. Өйткені бізде молочная девочка дайын болғаннан кейін жан-жағы кішкене күйіңкіреп піседі, және жан-жағы кішкене яғни жіңішке болып келеді. Сондықтан да біз сол шеттерді кесіп тастауымыз керек. Ал менде қазір тура санның өзінің үстіне жағылғандықтан кесетін жері мүлдем болмай қалды. Міне қарап тұрғандарыңыздай жан-жағы кішкене күйеді. Бұл жерлерді біз міндетті түрде кесіп тастауымыз қажет. Ол үшін жаңағы біздің А4 парағындағы 3 санын А4 парағынан кесіп аламыз. Содан соң осы 3 санын кождың үстіне орналастырып, артық шеттер көрініп тұрады. Сол артық шеттерінің барлығын пышақпен алып тастайтын боламыз.
мінекей барлық артық күйген және жіңішке шеттерінің барлығын, жұқа болып қалған жерлердің барлығын алып тастадым. Енді дәл осылай 0 санымен де жасайтын боламыз. Байқасаңыздар, бірінші қателігімді жіберген жоқпын. Яғни осы санымнан кішкене үлкенірек қылып қамырды жақтым. Сол кезде артық шеттерін, яғни жұқа болып қалған шеттерін, әдемі емес, күйіңкіреп піскен жерлердің барлығын оңай алып тастауға болады. Және де крем жетпей қалады деп, яғни қамыр жетпей қалады деп қорықпасаңыздар да болады. Біздің дайындаған қамырымыз 8 кожға беймарал жететін болады. Сондықтан уайымдамаңыздар. Дәл осылай 0 санын жасағандай, 0 санын кескендей, сіздерде барлық 8 санмен осылай жасап шығыңыздар. Бұл 0 санын байқасаңыздар, пергамент қағазынан алып жатқан кезде мүлдем жабыспайды. Сондықтан да міндетті түрде покланд пергамент қағазын немесе фольганы қолданыңыздар. Және осы 8 кождан менде осыншама кож артық қалды. Кождың қалдықтары, бұны блендермен езіп, крем қосып, басқа да тәтті түрлерін жасауға болады. Мінекей менің барлық 8 саным дайын болды. 3 саннан осындай 4 кож шықты, және 0 санынан да осындай 4 кож. Сонда 8 кож дайын болды. Енді біздің жасайтынымыз ол бізде крем және де тортты жинау. Кремді қалай жасағаным туралы анық көрсеткен жоқпын. Астына барлық кремге керекті ингредиенттерді белгілеп кеттім, олардың мөлшерін белгілеп кеттім. Ең басты жасалу жолын ауызша айтып өтейін. Сливкиді 33, 34, 35% сливкиді аласыздар. Соны жақсылап 3-4 минуттай қоюланғанша миксерлейсіздер. Кішкене қоюлана бастаған кезде үстіне қант ұнтағын саласыздар. Барлық ингредиенттің мөлшерлері осы видеоның астында белгіленіп тұр. Қант ұнтағын салғаннан кейін тағы да миксерлейсіздер. Содан кейін барып творожный сыр, яғни сүзбелі ірімшігімізді қосып, тағы да миксерлейтін боламыз. Дәл осы видеода көрсетілгендей кремнің консистенциясы шыққанша миксерлейтін боламыз. Көп рет миксерлеп қойсаңыздар, онда сіздердің кремдеріңіз іріп кетеді. Сондықтан да абай болыңыздар. Крем дайын болғаннан кейін осындай кондитерлі қапшықты алып, ішіне вупипайдың шаригін шығаратын домалақ насадканы салып, кремді салып, дәл вупипай тортын жинағандай, осылындай әдемі торт жинайтын боламыз. Дәл осылай барлық 8 кожды да жасап шығатын боламыз. Сонда сіздерде осындай керемет, әдемі торт шығады. Әсемдеуі, яғни декор, ол өз қалауларыңызша. Видео ұнаса, міндетті түрде лайк қойып, өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар.